Әнші Нұрболат Абдуллиннің өнердегі ең алғашқы ұстазы кім? Киноиндустриясында да Нұрболат Абдуллиннің қолтаңбасы бар. Алайда әнші енді жаман кейіпкерді сомдамаймын деп отыр. Оның да себебі бар. Толығырақ тілшіміз Арай Жұмашқызы баяндайды. Әнші Нұрболат Абдуллин өзін баптап өнерге қосқан ұстазы жайлы айта бермейтін. Бірақ бұл жолы сері алғашқы тәлімгері жайлы әңгімелеп беруден қашпады. Осы өнерге аяқ басып ең бірінші келуімен негізі өзім ұстазым, анам негізін. Одан кейін ұстаздар көп. Бірақ алғашқы ұстаз кім дегенде мен өзім анамды айтамын. Анам мені 5-6 жасында сахнаға алып шықты ғой, жетелеп. Содан кейін кеттім. Себебі өзі ұмытам бар адаммен негізінде. Содан кейін енді қолымы домбыра ұстадым. Ауылдың алты ауызын айтып үйрендім. Бір оқыған дәстүрлі әнші болмасам да, бірақ дәстүр әндерді кәдімгі домбырамен айтып, соны еркін айта білетіндей деңгейге анам жеткізді мені. Алайда ата-ананың өзіндік қарама қайшылығы деуге болатын шығар. Нұрболаттың анасы қолдағанмен әкесі баласының әнші болғанын алғашында мақұлдай қоймапты. Сол бала кезінде аласың шофер боласың дейтін маған. Шофер болып жүрмейсің бе, жаңағы ақшаңды тауып дейтін. Әртісте ақша болмайды, ол туда-сюда жаңағында мұнда қақ кезінде жүресің деп айтады. Енді шыны керек, енді ол ұшарыңды жел қонарын сай біледі деген әңгіме ғой. Негізінде әртістің бір, енді біз бір күн қазір Алматыда болсақ, бір күн андамыз, бір күн мындамыз, иә, мысалы. Сол сияқты әкемнің енді сөзінің астарында негізінде үлкен мағына жатыр да. Кино әлемінде екі телетуындыға түсіп, бірінде басты рөл сомдап үлгерген әнші Нұрболат енді жағымсыз кейіпкерлерді ойнамаймын деп отыр. 15-ші жылы Шалғайдағы оқиға деген кинодан бастап түстім мен. Ең дебют дейді ғой. Ең алғашқы кино, одан ең алғашқы рөлім, оның үстіне басты рөлде көзайымдағы. Жаман жаңағы мінезі нашарлау жігіттің рөлінде ойнадым. Соның арқасында көптеген жаңағы дұрыс емес пікірлер келді да маған. Енді халық соған сеніп қалады ғой. Мен сонда оны сендіріп ойнап тұрмын да. Көбісі жаңа жек көріп кетіп, сондай бір тілектерін жазып жіберіп, сіздің әніңізді тыңдамай қалдық біз мына рөлден кейін деп. Сондықтан енді өмір болғаннан кейін жақсы адамның рөлінде ойнау керексің шығар деп ойлаймын. Арай Жұмашқызы, Азамат Мадияров, Headliner.